АКШ президенті Дональд Трамп Түркиядан саудиялық журналист Жамаль Хашогидің консулдықта өлтірілгеніне бұлжымас дәлел келтіруді сұрады. Айта кетсек, бұның алдында түрік үкіметі тілшінің Стамбулдағы дипмиссия ғимаратында мерт болғанын мәлімдеген еді. Өткен түні тергеушілер Саудия консулының резиденциясын 9 сағатқа жуық тінтіп, содан кейін 200 метр жерде орналасқан консулдықтың өзіне аттанды. Жамаль Хашоги консулдыққа қазанның 2-сінде кірді. Бірақ оның шыққанын ешкім көрген жоқ. Америкада тұрған журналист оның алдында Саудия үкіметін сынап, Washington Post газетінде мақала жарылап тұрған. Сол материалдарының бірі кеше жарық көрді. Онда Хашоги таяу шығыста сөз бостандығы болмаса, араб әлемі темір шымылдықтың ар жағында қалатынын ескерткен. Түрік үкіметінің өкілдері Хашогиді бейне камераға түсіріп қалған саудиялық агенттер тобы өлтіргеніне күмән келтіріп отырған жоқ. Ал Нью-Йорк Таймс газетінің дерегінше сол 15 агенттің төртеуі Саудия тақ мұрагері ханзада Мұхаммед бин Салманмен байланысты. Біреуі корольдіктің ішкі істер министрлігінің лауазымды қызметкері.